Сәлем достар, бүгін біз сіздермен термодинамиканың бірінші заңын талқылайтын боламыз. Алдымен өткен тақырыптағы ішкі энергияны өзгерту тәсілдерін еске түсірейік. Өткен тақырыпта біз ішкі энергияның өзгерту тәсілдерін өткен кезінде, яғни дененің ішкі энергиясын өзгерту үшін оған сырттан жұмыс жасау керек, немесе оған жылу беру қажет деп есептегенбіз. Енді сол бойынша айтсақ, яғни дененің ішкі энергиясын біз U әрпімен таңбалағанбыз, өлшем бірлігі джоул болатын. Енді оның өзгерісі болса, біз оны дельта U деген әріппен таңбалайық. Яғни мынау ішкі энергияның өзгерісін білдіреді. Яғни ішкі энергияны өзгерту үшін оған бірінші жылу беру керек. Немесе оған жұмыс істеу керек. Сол кезде дененің ішкі энергиясы артады. Немесе кемиді, Яғни жылуды алса, ішкі энергиясы артады, немесе